солтүстік қазақстан облысында осымен үшінші мәрте мөңкі балығы күні ұйымдастырылғалы отыр дәстүрлі жарыста өз қой балықшылар су жәндіктерін аулап өз сынға түспек табиғат аясында қармақ құруға көршілес ресей федерациясының өкілдерде де қатысады тілшіміз сабақтасын биыл дәстүрлі спорттық мереке пестрое көлінің жағасында шілденің 28 сегізі күні өткізілмек қазір шараға қатысуға ынталы үміткерлер тіркеліп жатыр бұл сайыскерлер таңғы жеті жарымнан қармақ құрып неғұрлым көп балық аулауы тиіс оларға 3 сағаттай уақыт беріледі өткен жылы аймақтық сында алты келдей суасты жәндігін аулаған жерлесіміз дүйім жұртты тәнті етіп жеңімпаз атанған ауланған балықты сол жерде өлшеп жеңімпаздарды анықтаймыз әуесқой балықшыларды бес білікті маманнан құралған кәсіби қазылар алқасы бағалайды өстіп спорттық бәсекеде алдына жан салмай көзге түскен балықшыларды марапаттамақшымыз бұған қоса бұйыл көрермендер көзәйімі аталымы еңгізілді табиғат аясында қармақ салуға ресей федерациясының түмен омбы және қорған облыстарынан да әуесқой балық аулаушылар келеді деп күтілуде додада кез келген жерлесіміз бағын сынай алады жолдама құны небәрі мың теңге бұл күнгі жарыста ауға түскен алуан түрлі балықтан жүз елу литр дәмді сорпа әзірленеді ұйымдастырушылар шара арқылы бірінші кезекте балық шаруашылығы саласына жаңа дем бермекші встряхнуть всю нашу рыболовную отрасль өкінішке орай өңірімізде балық шаруашылығының кенжелеп қалған жайы бар шара тікелей осы саланы оң жолға қоюға бағы талған өзіріңіз білесіздер солтүстік қазақстан облысы өзен көлдерге бай аймақтардың бірі екіншіден кезекті жарыс облысты тамашалауға келетін туристерді де тартуға екпін береріне тәміл сенем. ал мөңке балығы күнінде дайындалған дәмді балық сорпасы жағажайға келушілерге тегін үлестіріледі сонымен қатар мереке аясында демалушыларға спорттық жарыстар мен концерттік бағдарлама қарастырылған бақыт садуақасов руслам муниципалдық телеарна